Армысыздар, қадірменді көрермендер. Анасы баласын құлын шағым деп еркелетіп жатқан көрінеді. Сол кезде баласы, сіз де мені ұқсатпайтын нәрсеге ұқсатады екенсіз деген екен. Эфирде әдеттегідей, баланың бал тілі мен тәтті қылықтарына толы хабарымыз Балалы үй базар бағдарламасы, ал оның жүргізушісі мен Омаров Рахман. Сонымен біздің бүгінгі бағдарламаға қатысушылармен танысайық. Сол жақтағы топ Ғалым Жұмағұлов және Меруерт Түсіппаева. Ғалым композитор, әрі ағылшын тілінің аудармашысы, бос уақытында ән тыңдағанды және суда жүзгенді жақсы көреді. Өмірінде өтірік айтқанды мүлдем ұнатпайды. Ал оның жұбы Меруерт елімізге танымал әнші, актриса, әрі тележүргізуші. Сүйікті ісі дүкен аралап, өзіне әдемі бас киімдер алып тұруды әдетке айналдырған. Өмірлік ұстанымы өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап. Оң жақтағы топ Елдар Серікбаев және Бақыт Жамал Мұрат қызы. Елдар телевизия саласында жүрген әріптесіміз, тамаша тележүргізуші, көрермені асыға күткен шулама жаңа жобасының продюсері, арманы 11 баланың әкесі болу. Ал оның жұбы Бақыт Жамалда телевизия саласында аянбай еңбек етіп жүрген әріптесіміз, жуық арада көрерменіне жол тартқалы отырған шулама жаңа жобасының редакторы бос уақытында ат пен серуендегенді ұнатады. Арманы өзіне жеке сұлулық салонын ашып дизайнерлік дүкенін басқару. Қандай тамаша! Уайфырмай, қандай атақты адамдар бүгін бізде қонақта. Біздің бағдарламамыз бірнеше айналымнан тұрады. Барлығы сіздер үшін алғашқы айналымның атауы «Ой салу». Ой салу ойының ережесі өте қарапайым. Экранда балалардың түсіндірген ойларын тыңдап, айтайын деген сөзін табуларыңыз керек. Үш рет түсіндіру мүмкінділігі беріледі. Бірден тапсаңыздар 15, екінші мәртеде тыңдап табатын болсаңыздар 10, ал үшіншісі 5 ұпаймен бағаланады. Сол жақтағы топтан бастаймыз, Меруерт, сіздерден бастаймыз. Бірақ қателессеңіздер, кезек қарсыластарыңызға ауысады. Алғашқы сөзді жасыратын Қамбарбек Зейне, Рүстем Анель, Мейірбек Аружан, Мәлік Аян атты 3-5 жастағы балалар қандай сөз екен? Жаурамасын деп, жаламасын. Замасына, зама, біз алаймыз. Ой! Күрде замалады, бөпеде замалады, балада замалады, күрде замалады, человеке замалады. Бүгізе оны горка қыласында бетіп, оны төсе көрек бір жерге, асымен, ой! Тоналы құта көрек е. Ой! Зеленый болады. Красный болады. Кеше маман бір әдем ой барнетті мен әжем берген сон бірде ұрлап кетті. Иә, бала үйдегі сырын елге жария қылмай тұрған кезде жауабын беріп тастасақ. Иә, сонымен Ғалым Меруерт не деп ойлайсыздар? Ол көрпе. Неге? Жамылғы көрпе. Сіз тоңғақ адамдардың қатарына жатасыз ба? Иә, тоңғақ. Сергек, тоңғақ. Дұрыс, тоңғағыңыз қандай жақсы? Көрпе. Көрпе. Яғни бірден 15 ұпай алдыға шықты, құрметті телевизия саласының жұлдыздары. Енді арғарай келесі кезек сіздерге ауысады. Ойыншарты солай. Келесі сөзді жасыратын Мейірбек Аружан, Мәлік Аян. Қандай сөз екен? Қараңда болады, аспанда болады. Қараңда болады. Ол ой болады, жан тұрады. Аспанда болады, түнде болады бірақ. Оған қалаймыз. Ой! Ал енді жауаптарыңызды ойланып, ақылдасып беріңіздер. Сонымен... Ай, жұлдыз. Қай? Ай. Ай. Болмаса жұлдыз. Ай мен жұлдыз. Бір ғана жауап. Жұлдыз. Жұлдыз. Өйткені жұлдыздармен бірге
Жұмыстарын солармен байланысты ғой. Жұлдыз. Жұлдыз. Тамаша. Жаман емес. 15-15 әдемі келе жатырсыздар. Енді кезек сіздерге ауысады ғой, Мейірбек. Ендеше келесі сөзді жасыратын Қамбарбек Зейне, Рүстем Анель, Мейірбек Аружан, Мәлік Аян атты балалар. Жасырады. Когда я кетеді, когда ұстамайып, мұдап қалады, аяғымызда, и нанды қолыда ұзалып қалады, кен ұлге кетеді. Бұл балкон келеді, кен ұттайып, балкон кемесе ұттамайып. Жамбыр болса, қар болса, апсе, қар басына түсіп кетті, сон кен бит тұрады. Ой, қара болады. Еще красный болады, он бит ұстайды, бит тұрып тұрады. Ия, содан? Айтам. Жауаптарыңыз? Қол шатыр. А? Қол шатыр. Неге қол шатыр? Енді бұлай ұстап тұрасың, жаңбыр тек бетте деп айтты ғой енді. Мейірбек. Қосылам. А? Қосылам. Дұрыс емес, деп ойлап қамаңыздар дұрыс. Әдемі, әдемі. Түү, жақсы келеміз тұра. Алма кезек, алма кезек. Міне, 30-15. Қазір енді бірден жауап берсеңіздер, сіздердің жұптарыңыз онды, сіздер 30 болады ұпайларыңыз. Ендешек, осы сөзі жасыратын Қамбарбек Зейне, Рүстем Фолжас, Биназар Бек Султан, Фархатова Аяулым, Қалым Илдар. Фула ішеді, фуда. Левта ұнайды, левта капусты дейді. Мальтишкада ұнайды, банасы ұнаса. Мальтишкас, кейті мальтишкас, тапат акула, тапат акула. Крокодилда жүкуяда банасы. Өте жұр-жұрды, өте ешкінің баласы. Оның тауға барғанды көрдім. Оның кішкентай мезі бар. Ой, баласы. Мүйізі үскентай болады, олар секіріп жүрек. Түу, бәрін айтып берді ғой? Содан, я, асықпай ойланыңыздар. Лақ. А? Лақ. Неге лақ? Еткен ол бірдененің баласы деді, секіріп жүрек, кішкентай мүйіздері бар. Басқалар секірмей мәне? Не, акула қандай қатысы бар екен сізді. Соны мен дедім, акула оны жеп қояды деді, сосын ол капуста жейді деді, капуста жесе ол лақ. Түбегейлі жауаптарыңыз лақ. Қателестіңіздер деп ойлап қамаңыздар дұрыс. Тамаша. Шіркінай, бір ғұлам айтқан екен, адам 7 жыл өмірсет, қалған уақытында сол жастық шақты іздейді деген екен 7 жылды. Дұрыс қой, қайталап келмейтін бір сәт қой, дәуір қой, кезең қой. Сонымен несімен жастық шақ есте қалды? Мысалы, не айтасыздар, елдерден бастайын? Енді жастық шақта еске қалатын ол сабақтан екі алған кезде үйге кірген кемегені. Мұна далада жай бірден таяқ жекпасаң жыламайсың ғой. Анаңның бет миыңның бір түртіп қағанына жасың нәжердің ақып біткен түсінбей қаласың да? Сол жастық шақта қалған. Жастық шағыз қайғылы болған екен ғой. Психология бірасты. Травма алып қағамыз аздап. Жарайды, бақыт Жамал. Сіз атаңыз мен әжеңіздің қызыңыз ғой деймін, қызы немересі, жоқ әлде атаныңыз? Жоқ, атам мен әжемес, әкем мен шешемнің қызымын. Көнесе, екеу өнің де қызымын. Мен бірақ елдар сияқты травма алғымын кезім болған, жарақат алған кезім болған жоқ. Енді? Өткені өзіндай жақсы тыңдайды, үйдегілерді сабақ жақсы оқитын қыз болдым. Бірақ андасында өзімен өзім күлкіге қалып жүретін кезім болды. Мысалы, әке-шешеміз енді ауылда ғой, көктемде жер жыртады, егін егеді, егінге анан егеміз, мынан егеміз, жаңағы қияр. Бақша емес, егін ба сіздерде? Жоқ, бақша, бақша. Бақша дейінші? Бәсе мен гектар-гектар егінде. Жоқ, бақшаға жаңағы. Жоқ, балақшаңыз қиындық мен өттім екенде ойлаған ғой. Жоқ, олай емес. Жаңағы қияр егеміз, қызанақ егеміз деп айтып жатқан кезде мен кішкентай кезде ет жегенді жақсы көретінмін, бірақ еттің қайдан келетінін білмесем керек, ет те егейікші деп айтқан болатынмын. Ет те егейікші. Ал біздің бар бейне айтар екен. Мен ойлаймын, ең қымбат жастық шақта ол ең бірінші алғашқы сезім. Алғашқы сезім? Иә. Махаббат сезім. Иә. Сезіміңіз неше жаста оянды? 16 жасымда бір жігітке сондай қатты ғашық болғанмын.
Содан? Ол ақыры түсінген жоқ, мен оны ғашық болғанымды. О, білмейді де, е? Совет жылдар өтті, ақыры түсінбей кетті ғой. Ендеше сізде бар ғой, қазір, дәл қазір үлкен мүмкіндік бар соны. Жоқ, қойыңыз. Сәлем айтыңыз. Өз болмаса да баласы бар. Ешкімді ажырастырғым келмейді. Тамаша, ғалым. Енді менде осы елдер айтқан сияқты мектеп кезіндегі кезіміз өте сондай бір қызық болды. Өйткені ол кезде ешқандай бір қиындық жоқ, ешқандай бір проблема жоқ, сондай бір алаңсыз бір өмір болды да. Кешке дейін далада қыста ойнап үстіміз су-су болып келіп, сол кездер меніңше қайтып келмейтін сияқты. Түркінай балалық шаққа ештеңе жетпейді әрине. Біраз ой қиялға шомдық. Енді 30-да 30 ұпай көбейту сәті алда. Түсіндірмеге де қош келдіңіздер. Дәл қазір мен сіздерге бір сұрақ қоям. Ол сұраққа әр қатысушы жеке-жеке жауап береді. Әрине балалардың жауабымен сіздердің жауаптарыңыз сәйкес келу керек. Сонда әр қайсыларыңыз 5 ұпайдан жинай аласыздар. Ол 4 сұрақтың жауабы бар, демек 4 нұсқасы бар. Соның біреуін ғана таңдайсыздар. Сонымен ғалым мырза сізден бастаймыз. Балалар мынандай сұрақ қояды. Спортпен не үшін шұғылданамыз? Оның 4 жауабы бар. Біріншісі, үлкен болып өсу үшін. Уақытты құр босқа өткізбеу үшін дейді екіншісі. Үшіншісі, спортпен айналсаң бай боласың. Балалар қалай өлейді қазіргі 21-ші ғасырдың балалары. Ең соңғысы, ауырмау үшін спортпен айналсады. Қайсын таңдайсыз? Үлкен. Үлкен бұл осы үшін? Бірінші нұсқа? Иә, сол шығар. Меруерт? Мен ба? Иә. Мен төртіншіні, ауырмау үшін спортпен айналсу керек. Неге? Енді балаларға біз өзім балам бар ғой, сондықтан біз баламызға сөйтіп айтамыз ғой. Бассейнге баратын болсаң, сен ауырмайсың, қыста көтерілмейді ыстығың деп біз өзіміз ата-аналар солай айтамыз. Сондықтан ата-аналардың айтқаны балалардың құлағына сіңіп қалады. Міне қызық. Ал Елдар? Енді мен де ғалым сияқты бірінші нұсқасын таңдаймын. Үлкен болу үшін? Үлкен болу үшін, иә. Неге? Ол кезде ауыру, ауырып қалам, ойламайсың, тез өсу ғой мақсатың. Өсу, бір үлкен балалар қарайсында не істеп жүрген, соны істегің келеді. Сондықтан да сіздің бойыңыз үлкен, биік болып өсті ме? Иә, иә. Спортпен қалайсыз? Спортпен жақсымыз. Қай түрімен? Сол доп тебу. Қашу, жүгіру. Доп тебу. Доп тебу? Иә. Мен сізді баскетболмен айналысады деп ойладым. Доп тептік. Доп тептіңіз. Доп тептік, ауа тептік одан. Ал Бақытжамал кім тепті екен десе. Сонымен қай нұсқа? Ауырмау үшін спортпен айналысу керек. Яғни меруерт екеулеріңіздің нұсқаларыңыз бірдей. Дене шынықтыру сабағы, дене шынықтырамыз деп айтады ғой. Ауырмау үшін. Бала болсам сөйтіп айтар едім дейсіз ғой. Ал енді нақты жауабын беретін Нүсіпова Айгерім Рүстемов Олжас деген 7 жасар балалар екен. Олар ауырмау үшін, қатты жақсы болу үшін ба? Әнені ол мен ажым әне жастау көрем. Иә, Меруерт пен Бақытжамал өз қоржындарына 5-5 ұпайдан қосты, 35-те 35. Ендеше, иә, жақсы әдемі келе жатырсыздар, бірде келе жатырсыздар, шабыстарыңызда керемет. Енді тағы да бір айналым бар, кім жылдам айналымы? Бұл ойында қай топ шапшаң болса, сол топ жеңет. Қазір бейне роликтен баланың айтқан сөздерін тыңдап, дұрыс сөзді табасыздар. Бірінші жауап беру үшін үстелдегі қызыл тетікті жылдам басу керек. Кім жылдам болса, сол жауап береді. Дұрыс жауапқа әрине 20 ұпай. Ал қате болса, келесі топқа кезек ауысады да, сіздер 10 ұпай аласыздар. Дайынсыздар ма? Назарларыңыз экранда, қолдарыңыз қосқышқа жақын тұрсын. Алғашқы сөзді сіздерге жасыратын Мейірбек Аружан, Мәлік Аян, Фархатова Яулым, Қалым Елдар, Әлібекова Диана, Әлібек Әсет. Тыңдаңыздар. Ой, бүйтіп тақады. Еші жаурағанда тақады бүйтіп. Еші курткадарда. Ой, бат жаурағанда. Тақы. Я, Мейірбек, бірінші басты. Меруерт бірінші баста? Түйме. Ах? Түйме. Неге түйме? Тағат, жаураған да тағат, күрткалар да тағат. Түйме. Түйме деп өлесіз ба? Түймен көп пайдаланасыз ба? Иә. Меруерт сұпай ба, істіге ме жалпы? Жоқ әлде? Түйем. Инден көрмей көл біраз бар? Жоқ. Бар ондайым. Онда қателес бепсіз. Түйме! 20 ұпай бірден. Тамаша. Ары қарай кеттік, келесі сөзді жасыратын Қамбарбек Зейне, Рүстем Әнел, Әлібекова Диана, Әлібек Әсет.
асу үшін деп, ұстайтын жоқ болса, асамай қалады. Өзерде жамуық болады. Есің ашу үшін. Иә, Бақыт Жамал өтте жылдамдық танытты, бірақ әнді жауабы қалай болады екен? Жылдамдық таныттым, я жауабын сұны ойлан отырым, кілт сияқты. Ол болмаса, есік ашылмай қалады, ол жерде замок болады деді. Аха-ха, асық кеткен жоқсыз ба? Аха-ха, дұрыс емес, дұрыс емес. Кезексіздерге аяғына шейін тыңдайсыздар. Қанеке? Үшін, есік ашалмасақ, біз еш қаяққа кіралмаймыз. Үшетте кілттің кішкене тесігі тұрады. Олмен біз қонаққа бара жатсақ, сөйшетіне кілтті салып, құлтап кетеміз. Сонымен, қандай? Құлып. Ха? Құлып. Құлып? Жоқ. Есік. Екеулеріңізде қателестіңіздер? Яғни... Есік. Бір сөз болды, содан ұстап дегеніз естіме... А, тұтқа. Ойларыңыздан жіберіп алдыңыздар, тұтқа болған. Ұпай қосылмайды, ұпай қосылмайды. Арғарай келесі сөзге аусайық. Арыстанбек Нұрбек, Жәнібек Алихан, Әлібекова Диана, Әлібек Әсет деген балларымыз тағы да жасырады. Мультикте көресің, кинода. Ешо, негілшенде олады, Озос кино. Ешо, Шлипашкан кинолады, нинджа. Ешо, ойын ойнайшын, Шлипашкан, ғыта, сондайын. Жандайды, адамдалға, жүгіттерге. Омен байланыста боласын. Оны қалтаға салуға болады. Сәпшеріне жазуға болады. Ол әртүрлі болып келеді. Бұрында болмаған. Я. Оялы телефон. Неге? Бұрын болмаған, одан кино көрге болады, онымен ойын ойда болады, бәрі келіп тұрмын. Дұрыс, ұялы телефон. Қандай керемет, ұпай үстіне ұпай қосылып жатыр. Сонымен соңғы сөз қалды. Оны жасыратын Қалым Елдар, Фархатова Аяулым, Нүсіпова Айгерім, Рүстемов, ол жас. Ағақты сауады, сабады, оққа жағылсын. Аталал, папалал, имамалалы, әкелен ағалал чағады. Ой, та деген ағаштарды. Балта. А, бақыт жұмал осы сөз, олығы асыға сөз, неге? Қалып қоймайық дегенім ғой. Ол енді қалып қоймайық деп сөзін ұпайсыз қаласыз ғой. Сонымен не болды? Балта. Неге балта? Өйткені ағашты шабады деді, оны әкелер, аталар қолданады деді. Мамалар деді. Мамалар да деді, бірақ мамалар андасында қолданады ғой деді, өйткені ойланып барып айтты да, мамалар да деді. Мамалар да, ауылда ма? Я, енді. Андасында болып тұрады ғой. Келіндері де сондай ғой, кірсіп кетеді, жарасылады. Әттеңай, әттеңай деп айта алмаймын, құттықтаймын. Біздің Бақыт Жамал жылап жібереді жылдатты. Балалық ұстап кетті. Өйткені балалық базар бағдарламасында тұрым. Ең соңғы шешуші айналым, сөз жасыру айналымына қош келдіңіздер. Жүргізушінің көмек сөздері арқылы, яғни менің көмегім арқылы 45 секундтың ішінде жасырылған сөздерді табуларыңыз керек. Топ мүшелерінің біреуі ғана жауап береді, екіншісі көмектеседі. Әрине, аз ұпай жинаған топтан бастаймыз. Ол елдер сіздердің жұптарыңыз, бірақ сайысты бастамас бұрын, тағы да балалық шаққа саяхат жасаймыз ғой. Қандай ойындар болды сіздердің кездеріңізде? Мен ауылдың баласы мысалы, қуаласпақ, жеті қалбыр. Жеті қалбыр болды бізде. Жеті қалбыр болды ма? Ойнақ жеті қалбыр. Тағы қандай? Сосын бізде, біздің ауылда қамыс көп өседі.
қамыс көп. Иә, қамысты бетіп екі жағына кестесінде, кәдімгі өзіміздің алюминий проволока дейміз ғой. Иә. Содан бетіп дөңгелек жасайсың бетіп. Иә. Дөңгелек. Содан бетіп арасына темір өткізіп, қамысқа қадайсың да, мына жағына руль жасап алсаң, бетіп бұрсаң, кәдімгі бұрылатын. Сосын бетіп мына жерін өзіңізше бетіп ана газдың ішіндегі поворот негіз алып қоясың, мына жаққа переключатель скорости, бетіп келеді сосын өтірік барып балшыққа барып буксовать етесің анамен. Оның бәрі қиял ғой, фантазия ғой. Сосын артық айғалайсың, еп, птән деп. Итеріп жібер. Сосын птән келеді де алдыңнан буксир қалады да тартады ары қарай. Деп шығасың кәдімгідей. Рахметіңді айтасың. Сосын құрт ұрлау ол. Құрт ұрлау? Иә. Көршілерден ба? Жоқ, көрші емес, апаң құрты болады. Өз апаңыздың құртын өзіңіз ұрлайсыз. Біз енді иә, бізде енді біздің ауылда қалай айтайын, енді білмеймін, кейінгі кезде мына құрылысшылар козел дейді оны. Иә, сатты, биік сатты. Иә, сатының үстіне бүйтіп сеткін қойып қояды да, бүйтіп үстіне құрт тізіп қояды. Ауылыңыз? Құрт ауылда апам сатады ғой оны қалаға. Бизнеске нұқсан келтіріп жүр ғой. Иә, бүйтіп тізіп тұрады. Сосын анаң бүйтіп өрмелеп шығасың. Шығасың да. Қолың бүйтіп созып отырған кезде артынан көк шыбық тиген түсінбей қаласың. Сың, сың кетеді ғой. Ана қымыз пісетін мынандай піспек бар, соның ішіне бүйтіп қымызбен бірге көк шыбық салып қояды бүйтіп. Жұтып тұрады ғой. Шіркін ай, шіркін ай. Зік зік кетіп алған кезімде осып осып түсіреді де кәдімгі. Әбден таяқ жеген ғой елдер. Иә, сіздердің ойындарыңыз қандай болды? Басқаларыңыз ләңгі? Иә, жоқ. Мен мысалы ақтерек көктерек деген ойынды ойнайтынбыз біз. Сосын содан кейін енді қыздардікі үйшік үйшік деген ойын болды ғой, сол ғой. Үйшік үйшік. Сосын біз 11-ші класста ақсүйек ойнап бастадық. Түх, жиі ойнап бастадық. Жиі ойнап кеттіңіздер ме? Ал жеті арасында сүйек бақытып тұрсың ба? Ал ізде түні бойы деп қойыңызшы. Иә, сен өтірік іздеп жүресің сен. Ғалым. Өмір коллекционерлік ету. Енді мен қыс айында бізде аулада не болады мынандай? Ауылыңыз қай жақта? Ақтөбеде. Ақтөбе? Содан? Мен негізі хоккей ойнағанды жақсы көретінмін. Қыста. Хоккей ойнайтын қыс бола ма? Болады. Суық болады ғой. Өте суық, өте суық. Біз ана қардың үстіне суды төгетінбіз. Сосын ол жаңағы мұз болып қатады ғой. Екі командаға бөлініп жаңағыдай мынандай шай бәрін сатып алып, сөйтіп екі командаға бөлініп ойнайтынбыз. Сіздердің ойындарыңыз жақсы, шайба бар. Бізде шайба болған жоқ. Сондай тезек, тезек. Біз тезек қойдық. Жоқ, аттың тезегі. Аттың. Иә. Қандайсың ғой оны? Формасына қарайсың. Иә, формасына қарайсың. Ана сапасына. Байтал, құнандардікі келмейді. Ірі аттық керек. Біраз кесек болады да, біраз кесектеу болады. Қойып қоясың бізді. Деген кезде енді жаның бірақ шығарады. Тамаша, тамаша. Міне, құрметті бүлдіршіндер, осындай ағаларыңыз, апаларыңыз ойындар ойнаған. Енді екеулеріңіздің қайсыларыңыз жауап бересіздер? Он сұраққа. Продюсерлер. Қырық бес ақ секунд. Иә. Білмесеңіз ары қарай дейсіз. Иә. Келесі деген сияқты. Сонымен. Мақсамал көмек. Ендеше. Біз ұжымбыз ғой. Иә. Бастаймыз. Ол адамда болады. Онымен аяқ киім киеді. Тағы онымен жүреді. Аяқ. Аяқ. Оған бір нәрсе салады. Ол төрт бұрышты. Дүкеннен теледидарды соған салып әкеледі. Пакет, коробка. Қорап. Ол әкемде бар. Оны балғамен ұрады. Қабырғаға тағады. Шеге. Дұрыс. Ол үйде болады. Ол шулап кетеді. Онымен шай қайнатады. Шайник. Шаугым. Ол тамақ пісіргенде керек. Ол майлы болады. Оған ет қуырады. Қазан. Сұйық май. Ол күшті. Ол ауылда болады. Аттың бөпесі. Құм. Оны істесең денсаулығың мықты болады. Ол қыздарға керек. Әдемі қимыл. Фитнес. Фитнес. Би. Ол қорқынышты болады. Ол түнде болады. Ұйықтағанда көресің. Түс. Ол үй, ол төбе, киіз үйде болады. Шаңырақ. Иә. Ап, уақытыңыз бітті. Уақытыңыз бітті. Жаман емес, жаман емес. Ал ғалым мырза, Меруерт ханым кім жауап береді? Мен. Сонымен дайынсыз ба? Дайынмын. Бастаймыз. Ол жер, онымен ойнауға болады. Ол батпақ. Келесі, келесі. Топырақ. Ол ағаштан жасалынады. Ол ауылда керек. Ол шаң соқырыштың орнында тұрады. Сырғыш. Онымен ұруға болмайды. Ол темір болады, балта сияқты. Ұруға болмайды? Иә. Келесі. Балта сияқты. Балға. Онымен ойнауға болмайды. Ол ұзын, басы қара. Онымен от жағады. Сырынке. Ол үйде болады. Ол болса күн көрінбейді. Онымен терезен жауып қояды. Шымылдық. Шымылдық. Ол ыдыс сияқты. Оған тамақ салады. Ол үлкен және сопақ. Леген. Табақ. Ол балаларға керек. Оны әкелер қалтасына сап қояды. Онымен қол қояды.
Ручка. Қалам. Ол шипа жайда болады. Тағы қапша қайда болады. Ол жұмсақ. Су. Құм. Мінекі біздің бүгінгі хабарымыздың жеңімпаздары анықталды. Ғалым мен Меруертте 80 ұпай, ал Елдар мен Бақыт Жамалда 90 ұпай. Аз ғана айырмашылықпен алдыға сіздердің жұптарыңыз шықты. Қатысқандарыңызға, бағдарламамызға көп-көп рахмет. Ендеше сіздерге үй тұрмысына қажетті техника сыйға тартылады. Құтты болсын. Досының баласының сүндет тойына барған бір жігіт кішкентайға ақша берем, көрсетші десе, кішкентай көрсетпеймін депті. Жігіт тағы сұрайды, бала тағы жоқ дейді. Қайта сұрағасын бала тұрып, бірінші сен көрсет деген екен депті. Жүздеріңнен көрем шаттық арайын, осылай болсын әрбір күнің әрайын, қадамдарың сәтті болсын балалар, тілектерің қабыл болсын ағайын деп сіздермен қоштасамыз. Келесі аптада жүздескенше сау болыңыздар.